Шығыс Қазақстан облысындағы Шар Локомотив жөндеу депосы америкалық технология бойынша жұмыс істеуге көшті. Кәсіпорын жаңа құрал жабдықтар мен лицензияға ие болды. Депо мамандары онлайн оқытудан өтіп, біліктіліктерін шыңдады. Бұл елімізде құрастырылып, теміржол тасымалында біраз жылдан бері мінсіз қызмет етіп келе жатқан жаңа буындағы Evolution тепловоздарының ғұмырын ұзарта түсері сөзсіз. Жаңа белесті бағындырған мекемеде қосымша жұмыс орындары ашылып, қазір мұнда 100-ден астам адам еңбек етіп жүр. Увеличили жаңа технологиямен жұмыс істеу арқылы біз еңбек өнімділігін арттырдық. Қуат көздеріне кететін шығындар азайып, уақытты тиімді пайдаланатын болдық. Бұл бізге жұмысшы үшін қосымша тапсырыстар орындауға бағыттауға мүмкіндік беріп отыр.